Жас сарбаздар отан алдындағы борышын өтеу үшін ант қабылдады. Салтанатты рәсім ұлттық ұлан орталық өңірлік қолбасшылығындағы 52-859 әскери бөлімінде өтті. Жиынға офицерлер мен жас отан қорғаушылардың ата-аналары қатысты. Осыдан бір ай бұрын ғана әскерге шақыртылғандар ресми түрде сарбаз атану рәсімінен өтті. Әскер қатарына жаңадан қосылып жатқан сарбаздардың отан қорғауға деген құлшынысы мен ынтасы ерекше байқалды. Ұлттық ұлан әскери шебіне қосылған сарбаздар әскери өмірдің қызығы мен қиыншылығын көтеруге дайын екендіктерін айтты. Алматы облысынан, Іле ауданы, Жетіген ауылынан келіп отырмын. Мен әскерге келу себебім оқуды колледжде бітірдім, содан кейін әскерге шақырылдым. Отан алдындағы борышымды өтеуге әскерге келіп отырмын. Және ұлттық ұланның 52-859 әскери бөліміне өз борышымды өтеуге келгеніме шын жүректен қуаныштым. Балаларын шығарып салуға келген ата-аналардың да жүзінен толқу байқалып жатты. Себебі ендігі бір жыл бойы баласы үшін тақымын қысып отырады. Баламның мына отан қорғап әскерге келгеніне өте қуаныштымын. Бүгін присяға қабылдап жатыр. Құтқарушы боп службасына тілектеспін. Жақсы атқарсын міндетін. Өзім Үштөбе Денгеліп тұрмын, Үштөбе қаласынан. Мына Итекбаев Дамир Темірұлы менің немерем, соны іздеп кеп тұрмын. Барлықтарын присягасымен құттықтаймын. Биылғы жылы 52-859 әскери бөлімінде 108 сарбаз отан алдындағы борышын өтейтін болады. Олар еліміздің ішкі тәртібі мен қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз етпек. Сарбаздарға үлкен үміт артылатынын әскери бөлімнің өкілдері айтып кетті. Негізінде бұл әскери ант қабылдау біздің ата заңымыз конституцияда жазылған 36-шы бабында Қазақстан Республикасының әр азаматы өз отанына әскери борышын өтеу керек. Сол себептен біздің жас сарбаздар, яғни қазір дәл осы қазір ант қабылдайды. Болашақта анттарына адал болады, мен сізді сендіргім келеді, және әскери қызметін абыроймен атқарады. Таңертең 6-да тұруы жылдам кейіну, алдамды тағамдардың орнына әскери ботқа қатаң тәртіп. Бұл сарбаздардың бір жыл бойғы өмірі болады. Айжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.